адам өміріндегі қуаныштардың бірі сырты әдемі, дәміде тәтті кондитерлік өнімдер. Аспаздық өнердің жауқары қайда және қалай дайындалатындығын біз қазір бірге білетін боламыз. Армысыздар, эфирде профессионал бағдарламасы. Ал менің есімім Айгүл Байтанова. Кеттік! Сәлеметсіз бе? Саламатсыз. Мен есімім Айгүл, сіздікі? Құралай. Өттаныз ханыма өте қуаныштымын. Құралай ханым, сіз бізге және біздің көрермендерімізге өзіңіздің жұмысыңыз жайлы бір-екі сөз айта аласыз ба? Болады, әрине. Алдыменен сізге қолыңызға қолғап түсіру керек. Бізбен жұмыс істеу үшін. Бұл жерде қыздар торттарды крем жағып безендіреді, қалпына келтіреді. Бұл жерде король тортын жағып жатыр. Біздің суретші қыздарымыз шоколад жасаумен айналысады. Шоколад, дайын шоколадтар торттардың бетіне қойылады. Суретші қызымыз бізде әртүрлі ойыншықтар дайындап шығарады. Бізге қалай заказ болады, сол заказларға әртүрлі ойыншықтар жасалынады. Мастика деген ол, яғни жейтін нәрсе ғой. Жейтін нәрсе, тортың бетіне қойылатын ойыншықтарды, гүлдерді біз барлығын содан жасап шығамыз. Торт безендіруде мен өз үлесімді қоссам бола ма? Болады, болады. Екеуміз бірге. Жарайды. Қазір біз онда творожный тортын, торттан жасалған, тортты деген, ірімшіктен жасалған. Бізде коллектив өте жақсы. Әсіресе бізде көбіне жастар жұмыс істейді. Барлығы жоғары білімді, орта білімді, әртүрлі маманды жуығы да барлығы да бізге қызмет етеді. Коллектив өте қарапайым, сыпайы, бір-бірін сыйлайды, жақсы. Айгүл енді жасалған тортымызды алып, жаңа дончикаға арналған саламыз. Шымкент қаласында Мұхтар әуезов атындағы университетінің мәдениет өнер факультетінің 4 жыл оқып бітірген. Мектепте 4 жыл бастауыш сыныбында сабақ бердім. Кейін ол мамандығым өзіме әрине жаман болған жоқ, бірақ жүрегіме жақын осы тортқа келуге дұрыс болды деп ойлаймын. Айгүл, сонымен тортымыз дайын болды. Ірімшік торты. Дайын болды, иә? Енді бұл тортты қайда қоямыз? Енді бұл тортты алып, біз холодильникке саламыз. Бұл бөлменің температурасы сыртында, мына жерде температурасы жазылып тұр. 3-8. Бұл жерде торттардың дайын түрлері. Бұлдың ешқандай. Әрине. Бұның ішіне біз өте қалың киімменен кіреміз. Жай кіруге болмай. Барлық жерде әр түрлі торттар, қай күні жасалғаны, қандай торт екені, қай күні жасалғаны барлық жазылып тұрады. Әрине, қорқатын ештеңе жоқ. Егер адам өзі ұнатса, өзі жүрегіне жақын болса, неге маған өзіме ұнады, келдім, қазір істеп жатырмын. Бұл салаға 2007 жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр. Әрине, бір орында емес. Кондитер боламын десе, әрине, өзіндегі талабы болса, тағы да сабыр болса, әрине, кондитер болады деп ойлаймын. Құралай ханым, сізге кішігірім бұндай экскурсия жасағаныңыз үшін көп-көп рахмет. Маған жеке өзіме қатты ұнады. Жас мамандарға, біздің көрермендерімізге айтар тілегіңіз болса. Егер қазір осы жастарға мұғалім, әрекет болмаса, заңгер, психолог бізге өте көп. Егер де кондитерлік тарам дайын-дайын үйренемін деген жастарға, әрине, бізге келіп жұмыс істесін, үйренсін, қорқпасын ештеңеден. Өз өмірлерін жақсартуға, өз үлестерін қосуына болады. Құрметті достар, бағдарламамыз аяқталды. Құралай ханым, енді біздің көрермендерімізге айтар тілегіңіз бар ма? Келіңіздер, біздің торттарымызды сатып алып, ләззат алыңыздар.